12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Жамбыл облысы еліміздегі аграрлы индустриалды аймақтың бірі. Әулеті жерінде ауыл шаруашылығы саласы қарқынды дамып келеді. Ал бүгінгі хабарымыздың кезекті шығарылымы облыстағы мал шаруашылығы мен ет сүт өнімдерін өндіретін кәсіпорындар жайлы болмақ. Талас ауданы кеңестік дәуірде бияз жүнді қой шаруашылығы мен оның ішінде қаракөл тұқымын өсірумен елімізге танымал еді. Қазір ауданда дәл осы қой тұқымын түлетіп отырған кәсіпкерлер де жоқ емес. Мәселен, 2000-нан аса халқы бар Қызылауыт ауылындағы үлкен серіктестік аталған бағытта жұмыс жасап отыр. Тұрақты серіктестікте 15 адам жұмыспен қамтылған тұрақты түрде. Маусымдық кезінде қосымша жұмыс күші алынады. Сушы, тракторист, қарауыл егінге. Мал басын асылдандыру үшін сырттан қошқар әкеп салып атырық, қолдан ұрықтандырамыз жылда. Жаз жайлауда ауылдың аңында, қыстауда құмда ұстаймыз. Ауылдық округте 86 шаруа қожалық болса, соның тең жартысы мал шаруа қожалығы, бір бөлігі егін бағытында жұмыс істейді. Бұдан бөлік ауылдықтар ауыл аманаты бағдарламасы бойынша мал шаруашылығын дамыту үшін жеңілдетілген несиеге өтінім берген. 100 жоба уже дайындап, 550 миллион қаржы өтінім беріліп қойған. 100 жобаның 90% мал бағытында бізде. Бұл Аңдасы Батыр ауылындағы Бахор шаруа қожалығы. Мұнда жылына 700 тоннадан астам сүт өндіріледі. Жиналған шикізаттан ірімшік тауарының бірнеше түрін жасап халыққа ұсынып отыр. Бахор шаруа қожалығы 2003 жылы өз жұмысын бастаған. Бүгінде мұнда 15-тен аса маман тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Қазір қожалық аумағындағы кәсіпорында қызу жұмыс жүріп жатыр. Кәсіпорын күнделікті 2-2,5 тонна сүт сауатты. Ал сауылған сүтті осында қазандарда қайнатып ірімшікке айналдырады. Ал ірімшікті түрлі тәсілдермен бірнеше түрлі дәл осындай тауарға айналдырып халыққа ұсынып отыр. Дәл қазір мен де жеке басым осы дайын өнімнің дәмін көріп бағасын беретін боламын. Дәмі тіл үйреді. Менің мұнда еңбек етіп жүргеніме 1,5 жылдан асты. Кәсіпорындағы менің қызметім ірімшік қайнату. Біз ең алдымен сүтті 86 градуста ысытамыз. Сонан соң ұйытқыны қосып сүтті қайнатамыз. Мұнан кейін ірімшік дайын болу үшін бірнеше процестен өтеді. Мұндағы жұмыс мен үшін өте қызықты. Жұмысшылар үшін қолайлы жағдай жасалған. Қазір қожалықта 230 бас зеңгі баба тұқымы бар, әрі қара бірнеше жыл бұрын Ресей Федерациясынан алып келінген. Мұндағы бір сиыр орташа есеппен 30 литр сүт береді. Кәсіп иесінің сөзінше жыл сайын мал саны көбейіп, өнім көлемі ұлғаюда. 2016 жылы фонд финансовой поддержки сельского хозяйства Казахстана біз льготный кредит 35 миллион теңге алдық. Сол ашаға Ресейден 100 бас ірі-қала малыны алып келдік. Асыл тұқымдық. Сол бүгінгі күні уже бізде 230 бас бар. Күнде 2 тонна 200 сүтті өндіреміз, оны ірімшік пісіріп дайындаймыз. Дайын өнімді тауарды қайда өткізіп жатырсыздар? Давай ірімшікті Атырау, Ақтөбе, Астана, Алматыға, Қарағандыға кетеді. Осы Қазақстанның ішінде? Да, Қазақстанның ішінде. Бірақ Северный региондан Ресейге де кетеді біздің өніміз. Сұраныс қалай өнімге, ірімшікке? Ол сезонды да, жазда арбуз, дыня болғанда онша жақсы жүрмейді, бірақ біздің ірімшігіміз сапасы жоғарғында, сол үшін біздің ірімшігіміз кетеді. А қыста дефицит болады. Қандай тұқым бұл сиырдың? Бұл порода Галштина Фриза. Біз Ресейден Свердловский область, Ирбитский районда алып келгенбіз. Бұның удойлары өте мықты. Бізде хозяйствада 45 литрге шей беретін сиырлар бар. Да, жемшөпті өзіміз дайындаймыз, жетпегені сатып аламыз. Жақсы.
арнайы бұнда мамандар бар шығар, қанша маман жұмыс істейді? Бізде общий 16 адам жұмыс істейді. Орташа 150 мың теңге айлық алады. Мемлекет тарапынан қолдау бар ма сіздерге? Мемлекет тарапынан қолдау бар, аға. Бізге әр литр сүтке, пісірген сүтімізге 20 теңге 1 литріне субсидия түседі. Кәсіби есің сөзінше, қазір малдың қысқа азығы дайындалуда. Алдағы уақытта мал санымен қатар өнім көлемін арттыру жоспарда бар. Айта кетейік, Аңдас Батыр ауылдық округінде 5 елді мекен бар. Онда 8 мыңнан астам халық тұрады. Ауылдықтардың басым бөлігі дәл осы мал шаруашылығымен айналысады. Ауылдық округте 147 шаруа қожалық бар. 136 шаруа қожалық дән дақылдармен айналысады. Ауыл шаруашылығымен. 8 шаруа қожалық мал шаруашылығымен айналысады. Төртеуі алма бақшары ұжалықпен айналысып, үшеуі сүт бағытында. Сүт бағытында күтіп отырмыз, жеке кәсіпкер Қызылсақ елді мекенінде 1,5 бастай ірі қара малды сүт бағытымен айналысамыз деп күтілуде. Хабарымыздың келесі нысаны аудандағы Тұрар Рысқұлов ауылының маңында орналасқан Меркі ет комбинаты. Серіктестік 2005 жылы құрылған. Кәсіпорын жылына 250 тонна шұжық және 262 мың консерв банкісін шығарады. Бұдан бөлек күнделікті 300 бас ірі қара мен 1300 бас ұсақ мал союға қауқарлы. Аят Қуандықовтың ет комбинатында еңбек етіп жүргеніне 10 жылға жуықтаған. Өндіріс орнында дайын өнімді қоймаға тасымалдау жұмысына жауапты. Неше уақыт, 10 жыл болды ма осы уақыт? Сіздің қызметіңіз қандай мына жерде? Осы жерде қызметім міне ғой. Жуылып келген тұшаларды құрчаққа іліп, қала дегенге кіргізіп, менің міндетім. Күнделікті қанша осындай тұшалар өтеді алдыңызда? Ары қалай, заказға қарай ғой. Мысалы, заказ Шымкент, Қырғызстаннан келеді, Россиядан келеді. Заказ қалай, солай мысалы. Шамамен? Шамамен 200, 300, 400-ге дейін барады, 500-ге дейін барады. Кәсіпорын қазір қой еті мен бірнеше ет өнімдерін шет мемлекеттерге экспорттайды. Өткен жылы мұнда 587 тонна қой еті өндірілген. Комбинат тірі малды жергілікті мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерден қабылдайды. Жануардың әр келісіне 1900 теңгеден төлейді. Шаруалардың сөзінше комбинатқа өткелген қой жануардың әр данасына 3000 теңге мемлекет тарапынан субсидия тағы да төленеді. Осы мясо комбинатпен жұмыс істегеніме 5 жыл болды. Қазір бүгінгі таңда осы 500 қой қозы өткізуім керек. Соны қазір бүгінгі 100 басына келдік. Келесі аптада сенбі күні қалған 400 басын алып келеміз. Сол мінекей бұл жаңағы ет өткізгеннен кейін еттің бағасына береді. Содан субсидия береді 3000. Ол жаңағы мясокомбинаттың үстіне 3000 бізге субсидия аламыз. Сол субсидияның арқасында мен қазір мал шаруашылығын дамытып жатырмыз. Келесі 1900 теңге. Әр басқа 3000 теңге субсидия береді. Бүгін бірінші бастау бұл. Бірінші бұл 2024 жылғы 4-дің бастамасы. Ал 2003 жылғыларды 480 басты былтыр өткізгеміз осындай уақытта. 5 жыл болды мен осы кітемін жұмыста көріп. Ал аудандағы сала мамандары қазір мал санағы науқаны жүріп жатқанын айтады. Сөздерінше ветеринария мамандары бұл жұмыста жауапкершілікпен атқаруда. Мал басын санау алдын ала келесі жылы мал санаға жүреді 25-ші жылы. Соның алдын ала мал санау, мал түгендеу жұмыстары жүргізіліп, бәрі бір қалыпқа ретке, яғни статистика менен ветеринария саласының мәліметтері сәйкестендірілді. Сонымен қатар егін жайдың
да, барлығы түгендеу жұмыстары жүргізіліп, талапқа сай сәйкестендіріліп, барлығы нақтыланды. Қазіргі таңда мына осы мал жайылымымен қамтамасыз ету бойынша жұмыстар да жүргізілуде. Бізде таулы аймақ бар, сонымен қатар құмды аймақта да жайылымдарымыз жетерлік, соны әр округке бөліп беріп, олар өз малдарын сонда шығаруға әрекет жасауда. Ауданда сүт өнімдерін өндіретін 10-нан аса ірі және шағын кәсіпорын бар. Соның бірі өз жұмысын бастағанына небәрі 2 жыл болса да, өз тұтынушысын тапқан Аликот цехы. Мұнда 7 түрлі өнім шығарылып жергілікті дүкендер мен облыс орталығына, сондай-ақ өзге де облыстардағы сауда нысандарына жөнелтіледі. Бұл цехті ашуыма басында бастаған кезде бір 30 миллиондай қаражатым кетті басында. А енді одан бері тағы да арасында қосып-қосып алып жатыр, енді біраз ақша кетіп қалды. Енді қазіргі өзім тағы да біраз оборудование алу керек еді. Мынау есіп арқылы сол кредитке документтер түсіп қойдым қазір. 29,5 миллионға дейін береді екен ол жерде. Соның қазір енді жауабын күтіп отырмын. Дайын өнімді бірінші осы Жуалы ауданында магазиндер алып жатыр осы жерде. Одан кейін Таразға, Шымкент, Алматы, Астана, одан бір 2 жыл болды Ақтау, Атырау, Жаңаөзен соғаларының бәрін жіберіп жатыр. Қазақстан біраз қаласында жұмыс істеп жатыр қазір. Алдағы уақытта енді қазір сол жаңа оборудованияларды алсақ, кішкене мына жерден сол расширение жасасам деген сондай пландар болып отыр, сондай жоспар қойып отыр алдағы уақытта. Мұнда 6 қызметкер еңбек етуде. Кәсіпорын шикізатты, яғни сиыр сүтін жергілікті тұрғындардан қабылдайды. Күніне 3 тоннаға дейін сүт өңделіп, сұранысқа сай ірімшік, айран сынды өнімге айналады. Менің технолог маман ретінде 25 жылдан астам тәжірибем бар. Бұған дейін бірнеше ірі кәсіпорындарда қызмет атқардым. Қазір осындамын. Мұнда бәрі жақсы. Жұмысшыларға қолайлы жағдай жасалған. Барлығы таза табиғи өнім шығарамыз. Қазір біздің өнімге сұраныс жоғары. Жуал ауданында мал шаруашылығы да қарқынды дамып келеді. Әлбетте, бұл көрсеткішке серпін беріп отырған ауыл аманаты бағдарламасы. Биыл жобаның 5-ші бағыты бойынша жеңілдетілген несиеге жергілікті тұрғындар өтініш білдіруде. Мал шаруашылығына келетін болсақ, 45100 гектар мүйіздер қарамыз бар, оның 24000-ы сауын сиыр. 190000 қой бар, қой ешкі. 17190 бас жылқымыз бар. 89000-дай құс бар. Енді мал басы қазір өсіп дамып келатыр. Ол мына 2,5%-дық ауыл аманатындағы 6 округке таратылған қаржы, сол қаржы алу, несие алу барысында елдің көбі мал алды. Малдың басы көбейді соңғы 2 жылдың ішінде. Ауыл аманаты бойынша 6 ауылдық округіміз алды. 2-ші бағыт бойынша мал алды, 5-ші бағыт бойынша техникалық кәсіпкерлікке алды, и сонан кейін 3-ші бағыт бойынша кооперативтерін ашып техникалар алды. Енді тағы да 4 ауылды дайындап отырғанбыз, бірақ қаржы жағына байланысты қазір тоқтатып отыр. Яғни мал шаруашылығына берілмейді, кооперативке де берілмеуі мүмкін, тек қана 5-ші бағытқа беріледі. Енді 4 округіміздің қағазы есебі жасалып, біз дайын отырмыз. Қаржы бөлінсе, ары қарай да ала беруге дайынбыз. Қысқаса, облыста мал шаруашылығына ерекше ден қойылған, нәтижесінде аймақтың экономикалық көрсеткіші артып келеді.